Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрбол KZ. Достар, қалайсыздар? Мен бүгінгі видеода сіздерге мен өзіме реклама жасайын деп отырмын. Себебі не үшін мен өзіме реклама жасаймын? Себебі, достар, мен деген мені құттықтап қойыңыздар, мә, құттықтап білмей әйтеуір. Ал, достар, мен деген зат аштым, екінші канал аштым новый дан. Бұл қазір каналға кіреміз да, достар. Осылай Нұрбол KZ, осы Нұрбол KZ Live деген дым өзгерген жоқ, канал да өзгерген жоқ, тек Нұрбол KZ Live деп атын. Бұрынғы каналым бар өзімде, бірақ мен осы екінші каналға осы подписчик жиналса, тіркеліңіздер, достар, смело лайк басамыз. Мен ертеңнен бастап осы каналға видео салып бастаймын, достар. Достар, осы каналға видео саламын, себебі мен деген бұл менің екінші каналым. Және де тіркелуіңізді сұраймын және бірінші каналға. Достар, сенбейтін шығарсыздар, бұл Нұрбол KZ. Міне, достар, міне, Нұрбол KZ тұр, міне, әлі де тұр. Мен просто Нұрбол KZ Live деген каналмен кіретін боламын енді. Ана анада ана подписчиктерге де тіркеле беріңдер менің өзімнің каналыма. Ал, достар, осы каналға тіркеліңіз, тіркелуіңізді сұраймын және де тіркелулеріңізді сұраймын және де лайк басып қолдап кетейік. Осы ертең, қазір видео саламын осы жарнаманы, сосын ертеңнен бастап видео шығатын болады. Ал сау болыңыздар, тіркеліп лайк басамыз. Аман сау болыңыздар.